Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде диагноз бағдарламасы студияда Гүлназ Каукен. Бүгінгі хабарымызда сүт безінің қатерлі ісігі туралы айтатын боламыз. Алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, біз тікелей эфирдеміз, байланыс телефонымыз 34 15 64, сонымен қатар сұрақтарыңызды 708-329-7686 WhatsApp номеріне де жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Студиямызда қонақта онколог-дәрігер Қуанхан Талғатұлы Жабайгин. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді сүт безінің қатерлі ісігі деп айтып жатырмыз, бұл қандай ауру, ең бірінші соған тоқталып өтсеңіз. Сүт безі ол әйел адамдарда да, ер адамдарда жаңағы кеуде без деп аталады, әйел адамдарда сүт без деп аталады, әйел адамдарда да, ер адамдарда да кездесетін қатерсіз және қатерлі ісік түрлеріне бөлінеді. Қатерсіз ісік түрлеріне ол жаңағы кисталар, фибраденомалар, түзілістер жатуы мүмкін. Қатерлі ісік түрлеріне ол жаңағы ат айтып тұрғандай сүт безінің жаңағы тіндерінің қатерлі ісіктеріне айналуы. Оны орысша айтқанда рак молочной железы дейді. Ол түрлер әрине бүкіл әлем бойынша, Қазақстан бойынша ол сүт безімен аурушаңдылық. Осы кеше ғана біз 9 айлық есебімізді қорытындыладық. 9 айлық қорытынды бойынша Қазақстан деңгейінде сүт безі қатерлі ісігімен аурушаңдылық бірінші орынға шықты. Екінші орында еліміз бойынша. Еліміз бойынша да, біздің Абай облысы бойынша да бірінші орынға шықты. Біздің Абай облысында 8000-ға жуық науқас тіркеуде тұрды десек, соның 1900-ға жуығы, 1880 кеше сан бойынша әйел адам, 1880 әйел адам, оның ішінде 4 ер адам жаңағы сүт безі және кеуде безі қатерлі ісіктермен тіркеуде тұрады біздің облыс бойынша. 2000-ға жуық адам десек, 2000-ға жуық адам жаңағы оның 220-250 адам тіркеуге алынады. Біздің орталықта күнделікті 4 адамға біз қатерлі ісік диагнозын қойсақ, 2 адамға, 2 адамнан біз айырылып қалып жатамыз. Яғни өлім жетім жоғары болғанмен, бір қуантарлық жағдай, биылғы жылы онкологиялық аурулармен өлім жетім азайып келеді ел бойынша. Ол жаңағы көрсетілген ем түрлерінің жаңағы алдын ала қаралған науқастардың көрсеткіштері бойынша. Әрине халықтың емделіп шығуына да, оның бюджетке түсетін емге кететін қаражаттың азаюында ол алғашқы сатыларында анықталған рактар өте көп көмек тигізеді. Ең алғашқы бірінші екінші сатысында анықталған ісік жеңілірек емделеді және жылдам емделеді үшінші төртінші сатысына қарағанда. Сондықтан біздің статистика әрине бүкіл әлемдік статистиканың қарағанда бір деңгейдеміз. Барлық елдерде де осы сүт безінің қатерлі ісігін ауруы өте жоғары деңгейде. Оның бірінші бір себебі ол қазіргі ерте анықтау себептері, скринингтік бағдарламалар да көмектеседі. Енді жылына 200-220 адам тіркеліп жатыр. Қалай анықтайсыздар? Өздігінен анықтау ма, немесе жаңағы осы скрининг бағдарламасы арқылы? Анықтау жолдары өте көп. Әрине Қазақстан республикасында 3 скринингті бағдарлама бар. Ол онкологияға байланысты тек қана. Ол жатыр мойны қатерлі ісігіне байланысты және ішек қатерлі ісіктеріне арналған және осы сүт безі қатерлі ісіктеріне арналған. Сүт безі қатерлі ісіктеріне арналған скринингтік жас деп аталады. Скрининг жасқа 30 бен 70 жас аралығындағы әйел адамдар жатады. 40 бен 70 жас аралығындағы. 40-қа толған әйел адам өзінің скринингтік бағдарламаға қатысуын білу керек. Міндетті емес ол өзінің емханасынан шақырту алды ма, алмады ма оған қарамай, өзінің емдеуші дәрігеріне барып, мен бүгін биылғы жылы скринингтік жасым, осыған байланысты мен тексеруден өтейін десем, ол жеткілікті. Енді бұл ретте тұрғындардың айтуынша жаңағы скринингтік бағдарламаға қатысты скрининг барысында әр емхана мысалы өзіне тіркелген барлық халықты жаңағы қамти алмайды. Біреуіне телефон шалынады мысалы, біреуіне шалынбай қалады. Шалынбай қалған жағдайда мысалы сол скринингке қатыспайды. Сөйтіп жылда мысалы белгілі бір топ скринингтік бағдарламадан жаңағы тексеруден қалып қалуы мүмкін. Сол кезде бұның тиімділігі.
тиімділігі қазір енді осы қателесіктердің төртінші, үшінші сатысымен анықталып жатқан әйел адамдардың ішінде осы скринингтік бағдарламаларға өтпеген әйел адамдар өте көп саны. Олар өзінің денсаулығына өте немқұрайды қарайды, немесе медициналық қызметкерлер дер кезінде жібермеуі мүмкін, соған да байланысты өзінің ағзасында болып жатқан өзгерістерге білмеуі де мүмкін, оны білмей қалады кейіннен әбден өскен кезде. Қатерлісіктің ең бір жаман жері ол ешқашан ауырсыну сезімін тудырмайды. Ол әбден өсіп дамып алғаннан кейін барып қана өзінің бар екенінен сигнал береді. Сол кезде енді Қуанхан мырза, күнделікті тұрмыста мысалы біз не нәрсеге, әйел адамдар не нәрсеге көңіл аудару керек? Әрине ол өзін өзін зерттеу дейді. Таңертең тұрған кезде әйел адам өзінің омырау безін самообследование дейді орысша айтқанда, өз өзін тексерілу керек. Түйіндері бар ма? Әркім өзінің ағзасын тыңдай біледі ғой. Қай жерін ауырып тұрған, қай жері өзінің әлсіздік бар ма кейінгі кезде, немесе көңіл күйі болмай жүр ма, немесе жылдам салмақ тастап кетті ме, тәбеті болмай жүр ма, немесе іш қатулар болып жүр ма, тек қана сүт безіне қатысты ғана емес. Осының барлығы белгі болуы мүмкін бе? Тәбеттің жоқтығы, ағза, адам ағзасы беталды. Әрине, адам ағзасы беталды сигнал бермейді. Егер адам денсаулығы өте жақсы болса, адам күнделікті демалып жүрсе, тамақ ішуі дұрыс болса, ұйқысы дұрыс болса, ешқашан өзінің қалыпты деңгейін ұстап тұрады. Егер бір аурудың бір белгілері болса, адам ағзасы өзінің сигналдарын береді. Қатерлісік сигналдары жаңағы дұрыс айтасыз, тәбеттің болмауы, ұйқының бұзылуы, салмақтың түсуі, үлкен дәрет немесе кіші дәреттің бұзылыстары, жиі бару немесе болмай қалу, сирек баруда, денесінің сарғаюы, денесінің безгілсіз бір жаңағы дерматитке байланыссыз қышуы, жаңағы тырнақтарының түсуі, сынғыш болуы, немесе белгілі бір жаңағы қол аяқтарын қимылдай алмау бұрынғыдай, соның барлығы да асқазан тұсының ауруы, кекіре беру, немесе жаңағы қыжық, асқазан үнемі қыжылдан тұрса, тамақ ішкеннен кейін бір ауырсыну сезімдері болса, бір жаққа жатқан кезде ауырсыну сезімдері пайда болса, немесе бір жақ қырына кейбір көп адамдар жата алмайды. Енді Қуанхан мырза, енді бәріміз де адамбыз ғой. Әрине, әрине. Үйде жаңағы тұрмыста енді жұмыс дейміз, мектеп дейміз, бала дейміз, шаға дейміз. Осындай жаңағы белгілер пайда болғанда дәрумен жетіспейді. Әрине. Жаңағы асқазан ауруы деп өз өзімізге диагноз қойып жатамыз. Иә, ол өте қате, өйткені әр адам ең бірінші ол психологиялық тұрғыдан өзінің ауру екенін ешкім мойындағысы келмейді. Менде анемия немесе басқа бір стресс болып жүрген шығар деп ойлайды. Негізінде бұл жағдайда бір қабат тексерістен өту артық болмайды. Осылай жүріп уақыт жоғалтамыз ғой мәселе. Әрине, әрине. Біз осылай жүрудің орнына кейбір адамдар болады, өзінің денсаулығын өте үлкен сауаттылықпен қарайды. Дер кезінде тексерілуден өтіп отырады. Қатты гипер внимание дейді орысша айтқанда, қатты бір өзінің миына мен ауырмын деп тіркеп алуға да болмайды. Өзінің уақыттары болады, өзінің көрсетілімдері болады, сол кезде ғана қаралу керек. Кей кезде әйел адамдар болады, сүт безінің мен күнделікті ауырады, маммография сұрап жатады, немесе өздеріне өздері обследование жаңағы тіркеу міндеттерін өздері салып алады, соны келіп өзінің поликлиникасынан жаңағы сұрайды. Маған осы керек, осы керек деп. Негізінде ол тексерулерді дәрігер маммолог айтады. Кей жағдайларда УЗИ жеткілікті болады. Кейбір жағдайда маммография қосылу керек болады. Кейбір жағдайда биопсия жасау қажет болады. Сол кезде ғана оны тек қана маммолог дәрігер, онколог дәрігер ғана шеше алады, айта алады оның не қажет екенін. Егер УЗИ-де... Бұл жаңағы медициналық әрекеттер сатысына байланысты, иә? Әрине, өзінің белгілі бір көрсетілімдеріне байланысты тексеру әдістері болады. Оған кей жағдайда маммография жасаудың қажеті жоқ. Маммография ол жаңағы травматикалық, ол қатты қысылады сүт безі, сол кезде белгілі бір микротравмалар алуы мүмкін әйел адам. Сондықтан маммографияға да қатты жиі-жиі өте берудің де қажеті жоқ. Скринингті жас 40-тан 70 жас аралығы дедік, 40, 42, 44, 46, 48 дейді. Яғни әйел адам... 2 жыл сайын? Әр 2 жылда бір рет скринингтік бағдарлама өтіп тұру керек. Егер де скринингтік бағдарлама кезінде бір түзілістер пайда болған белгілі болса, онда ал УЗИ-ге
узи тексерулерине жиберет, анан мамолка жиберет өзүн дарыгерлер. Сондуктан эшкашан кибир биздин пациенттер айтат, биз тек гана онкологияда скрининг өткүмүз келет дейт. Бундай наукастарга айтарбыз, барлык маммографиялык тексерулер биздин онкологиялык орталыктагы мамандардын кайта каралуунан өтөт. Она вторая четка дейміз. Первая четка дейт, өзінің жергілікті дәрігерлері маммографияны қорытындысын қарайды. Емханалардан өтет. Екінші четка, қазір енді ПАКС система барлығы бар, электронды маммография барлық компьютерде тұрады. Біздің жаңағы диагноз дәрігерлеріміз оны қайтадан қарап, өзінің келісуін, келіспеуін қайтадан айтады. Сол бірақ рет өтет әйел адам. Бірінші рет өзінің жергілікті дәрігері қарайды осы немікті, екінші рет біздің онкологиялық орталықтың дәрігерлері қарайды. Егер келісіп жатса, сол диагнозын қайтадан қойып береді. Бұл уақытты біраз үнемдеуге бола ма? Мысалы, жергілікті емханаға емес, бірден осындай белгілерім бар, бірден онкологиялық орталыққа барам мысалы. Оны әрине әр адамның өзінің құқығы, қай жерде емделгісі келеді, қай жерде тексеруден өткісі келеді, оны өз шешет. Бірақ біздің онкологиялық орталықта барлық поликлиникаларда дұрыс жаңағы оқытылған маммологтар, онкологтарды отырғызуға тырысамыз, өйткені олар да біздің мамандар. Халықтың жаңағы қаланың ішінде әрбір жүріп қалмас үшін жергілікті жеріне барған тиімдірек, өйткені Восточный кентінде, шығыс кентінде тұратын адамдар 35-ші кварталға онкологияға бару бір жарты күн уақыты кетуі мүмкін. Автобуспен барғанша немесе таксимен келгенше. Ал жанындағы өзінің поликлиникасына шақырту алып, сонда бара салса, оны да біздің мамандар қарайды. Сондықтан ол жағынан ешқандай күмән болмау керек. Осы ай, қазан айы, осы қатерлі ісіктерді ақпараттандыру айы болып саналады. Сүт безі органына осы арнаймыз осы айда. Сондықтан біз қаламыздағы көптеген поликлиникалар, және біздің онкологиялық орталықта біз өзіміз осы айда екі рет ашық есік күндерін өткізуді жоспарлап отырмыз. 15-ші қазан таңертеңгі 9-дан күндізгі 2-ге дейін, және 22-ші қазан таңертеңгі 9-дан күндізгі 2-ге дейін. Бұл екі күнде, екі сенбі күндері болады. Біз оны әрине ол үшін үкіметтен ешқандай қаражат бөлінбейді. Ол біздің онкологтардың, дәрігерлердің өзіміздің орысша айтқанда инициатива дейді, өзіміздің көтерген жаңағы халыққа жасаған жеңілдетулер. Өйткені барлық жұма, дүйсенбіден жұма аралығында көп халық жұмыста болады. Жұмыста уақыттар жоқ. Дәрігерге бару уақыттар болмауы мүмкін, өз денсаулығына қарай алмайды. Демалыс күнде сол арнайы таңдап отырсыздар, иә? Әрине, сенбі күндерді арнайы таңдадық, сол үшін әйел адамдарды Семей қаласының қонақтарын барлығын шақырамыз. Сол үшін ашық есік күндерін өту үшін сол қалада тіркеуде болудың қажеті жоқ. Басқа қаланың қонақтары да болуы мүмкін, қалаға келген. Қала қонақтарына немесе медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылмаған болса да, оған да қарамаймыз, тек қана өзінің өзі келсе болып жеткілікті. Сондықтан оны жеке куәлігін алып, өзі дәрігерге келуге ниеті болса жеткілікті, басқа ешқандай қағазын қажет жоқ. Егер де алдында өткен тексерулер болса, сол қорытындыларын ала келулеріне болады. Дәрігер алдындағы қорытындыларын осы қазіргі қорытындысымен салыстыру үшін, жаңағы өсу бар ма немесе динамикасын көру үшін, сол үшін қажет болуы мүмкін. Сондықтан ашық есік күндерінің кезінде біздің халық көбінесе қате пікірде қалып жатады. Ашық есік күндерінің мақсаты барлық халықты тексерулерден өткізу емес. Ашық есік күндерінің басты мақсаты ол халыққа өзінің денсаулығын назар аудару үшін, сол үшін соған қысқаша ақпарат ретінде ғана береміз. Сондықтан бүкіл Семей халқының жаңағы 300 мыңнан астам адамды бір күнде тексеруден өткізу мүмкін емес. Неліктен кейбір жағдайда айтып жатады, бірақ рет, бірақ күн сіздер ашық есік күндерін айтасыздар. Жоқ, ашық есік күндері біз ауырмаған, онкологиялық тіркеуде тұрмаған адамдар үшін жасаймыз. Оның барлығын біз күнделікті апта сайын жасай беруге біздің онкологиялық орталықтың күші жетпейді, өйткені біздің барлық күшіміз өзіміздің тіркеуде тұрған науқастарымызға арналу керек. Ал біз арасында осындай акциялар жасап отырамыз.
тек қана өзінің адамдарға жеткізу үшін өз денсаулығыңызға назар аударыңыз. Сонда ашық есік күні барысында ақпарат беріледі. Тексерілу болады ма? Тексерілу болады. Маммолог консультациясы болады, ультрадыбыстық зерттеу өтеді. Егер қажет жағдай болса, биопсиялар алынады тегін. Және егер қажет болған жағдайдың маммография жасалады. Осы төрт тексерілу түрі бір адамға қажет болған жағдайда барлығын жасалады. Ол сол күнде, егер үлгірмей қалса, келесі аптасында, егер де тіпті екі күнде де үлгере алмай қалған адамдар болса, біздің онкологиялық келудің ешқандай қиындығы жоқ, өзінің дәрігерінен бағыттама алып келсе жеткілікті. Біз тіркеуде тұрған, тіркеуде тұрмаған барлық адамдарды қабылдаймыз. Егер ешқандай ауру жоқ, бірақ өзім үшін тексерілем деген науқастар үшін ақылы чекап программаларда бар. Әйел адамдарға жеке, ер адамдарға жеке. Ол әрине біздің онкологиялық науқас ол әлеуметтік ауруларға жататындықтан ол тексерілуі де, жаңағы емделуі де сақтандырылған азаматтар үшін тегін. Жаңағы скринингтік бағдарламалардан. Өзім үшін тексерілем десе, егер ешқандай ауруым жоқ, бірақ жылына бір рет тексерілім келеді, бірақ көп уақытты өткізім келмейді. Біздің скринингтік жаңағы чекап программалар екі ақ күнді құрайды. Екі күнде біз онкологиялық орталыққа жаңағы ақылы палатаға жатқызып, өзінің арнайы координаторлары беріледі сол адамға. Сол кісі екі күн ішінде барлық тексеруден өткізіп береді. Онколог дәрігер резюме жасап, соңында түйіндеме жасап, қорытындысын айтып консультация береді. Енді осындай шаралар барысында жаңағы осы сүт безінің қатерлісігіне шалдыққан адамдар анықталып жата ма? Әрине. Біздің жаңағы жылына 250-ге жуық әйел адам шалдығады дейміз. Соның көбінесе 50-60 осы бірінші, екінші сатысында анықталып жатады. Ол жаңағы скринингті бағдарламаларын арқасында. Немесе скрининг кезінде қатерлісік емес, қатерсіздікте жаңағы фибрадан алмалар анықталып жатады. Оларда бұл операцияларды жасау үшін оталар үшін ол да тегін. Сақтандырылған азаматшалар үшін. Жаңағы сақтандыру жүйесінде жоқ болса, ол азаматшалар сақтандыру жүйесіне енгізілуі қажет, жаңағы страховкасын төлеуі қажет. Неліктен кейбір адамдар айтып жатады, мен страховка төлемесем де онкология әлеуметтік ауруларға жататындықтан мен деге өте алмаймын деп. Яғни ол заң бойынша барлығымыз белгілі бір тәртіппен заңмен жұмыс жасағандықтан бұл онкологиялық ауруларға жаңағы тексерілер ол жаңағы КБМП дейді, жаңағы тегін кепілдендірілген міндетті емделерікте түріне жатпайды. Ол сақтандырылған азаматтарға әрі қарай барлығы тегін болу үшін сақтандырылу қажет. Ол страховка дейді, медициналық страховканы жылына бір 35-40 мың ғана төлеуі мүмкін. Ал біздегі бір биопсияның өзі 16 мың теңге тұрады ақылы өтіп жатса. Ол бүкіл комплексті тексерулерді егер сол адамдар өтсе, ол 400 мың 500 мыңға дейін шығып кетуі мүмкін. Сондықтан сақтандырылу жүйесінде сақтандырылған өте үлкен. Біз медициналық сақтандыруды біз өзіміздің ауру жүрген туыстарымыз үшін төлейміз. Осылай ойлау керек әр адам. Өзім үшін емес, ауру жүрген туыстарым үшін. Өйткені әр адамның берген, сіз 30 мың төлейсіз жылына, мен 30 мың төлеймін жылына. Біз бұл жылда ешқандай медициналық көмекке жүгінбеуіміз де мүмкін. Ол ақша қайда кетіп жатыр деген ойға келетін болсақ, әрине ол заңды түрде ол ой туындалады. Біздің өзіміздің үлкен аналарымыз бар. Бұл үлкен бір ортақ бәрімізге, бүкіл қазақстандыққа ортақ, ортақ қазан, әмиян сияқты. Әрине ол бір үлкен ортақ қазан, үлкен белгілі бір жанияны алсақ, енді бір жанияның өзінің ортақ қазаны болады. Сол секілді Қазақстан халқының үлкен ортақ қазаны. Әрине триллиондап денсаулық сақтау жүйесіне жылына ақша бөлінеді. Ол медициналық сақтандыру жүйесі бойынша бір азғантай ғана бір бөлшегі. Ол барлық сақтандыру жүйесі бүкіл денсаулық сақтау жүйесін қаржаттандырып жаңағы жақсы бір күйге келтіре алмайды. Ешқашан бұл тек қана бір көмек болады. Жаңа компьютерлік томография, МРТ-ден өту, бүкіл тексерулерден өту, мамандардың консультациясын алу тегін болады ол адамға. Мүмкіндік жасалады. Сондықтан біз сау адамдар,
өзіміздің ауру жүрген туыстарымыз үшін, жақындарымыз үшін жаңа көмек ретінде осылай жасап отырмыз қажет деп мен өз басым дәрігер ретінде шақырар едім. Қуанхан Мырза, енді жаңағы статистикалық мәліметтерді келтіріп отырсыз. Психологтардың рөлі? Әрине. Мысалы, кез келген адам үшін сонда диагнозды есту оңай емес. Әрине, әрине. Кез келген ауру онкологиялық болсын. Жаңағы өзіміз осы бір-екі жыл бұрын коронавирус инфекциясын бастан өткердік, иә. Әрбір адам өзінің ПЦР результатын сондай ждақаттылықпен тосты. Қалай болады екен, теріс бола ма екен, оң бола ма екен деген сияқты. Сондықтан да онкологияға әрине, кез келген ауру ол басқа берілген сынақ қояр адамға. Ол өмір болғандықтан аурумен күресу міндетті түрде болу керек әр адам үшін. Сондықтан әрине оңай емес. Онкологияға жіберілген науқастардың 10-ның 9-ы міндетті түрде айтады. Әзір келдім. Жүрегім дүрсілдеп келе алмадым. Қорқыныш. Қорқыныш болады. Жазылып тұрады бүгінгі күнге тексерілуге. Бір аптадан кейін бірақ келеді. Неліктен келе алмадыңыз десе мен қорықтым дейді. Үлкен адамдар көбінесе жастар болсын. Сондықтан қорқыныш жүрей болады. Бұл жағдайда психологиялық жағынан көмектесу ол әрине өте маңызды науқастарымыз үшін. Бізде жаңағы пациенттерді қолдау кабинеті бар. Онда психологтар, психотерапевт мамандар, психотерапевт пен психиатр екеуі-екі түрлі маман. Оны шатастырмау керек. Онкологиялық орталықта психотерапевт дәрігер. Ол, яғни, есі ауысқан адамдармен жұмыс жасамайды. Ол күйзелісте жүрген адамдарды күйзелістен шығару, жаңағы түрлі өзінің жасайтын методикалар болады. Өзінің жаңағы жүргізетін сеанстары болады психотерапевттің. Сондықтан кей жағдайда біздің науқастарымыз күліп жатады, неге мен психотерапевт дәрігерге жібердіңіз, мен есім дұрыс деп. Біз түсіндіреміз, әрине ол есі дұрыс адамдар барлығы психотерапевт, егер бір күйзеліс болса. Оны кез келген адам қаланың өзінің бағыттамасын өзінің дәрігерінен алып келсе жеткілікті. Біздің психотерапевт дәрігерлеріміз ол бүкіл қаланың халық үшін де көмек көрсете алады. Сондықтан психологиялық қолдау. Біздің кабинетіміз арт-терапия кабинеті бар. Науқастарымыз жаздың кезінде, білесіз, жазғы жаңа кинотеатр аштық науқастарымыз үшін жаңа тек қана медициналық көмек көрсетпей, психологиялық жағынан көмек ол өте маңызды. Барлығын супер пупер дейді жаңағы жалпы тілмен, заманауи тілмен айтқан кезде жасағанын өзінде де, егер өз адам өз-өзін жей берсе, адамның жаңағы ойын бөлу, басқа нәрсеге ынталандыру, бұл маңызы бар. Енді мысалы, Қуанхан Мырза, екінші, үшінші, төртінші сатыдағы қыз келіншектермен, мысалы, әйел адамдармен сұхбаттасқанда, сөйлескенде, не себепті соншалық тұзақ, мысалы, білмей қалды, байқаған жоқ, ешқандай белгілері болған жоқ деген сияқты, қандай көбінесе осы соңғы сатысында анықталатын әйел адамдардың көбісінде әлеуметтік жауапкершілік жоқ. Өзінің денсаулығы үшін кейбір адамдар әрине біздің біреуге бізді біреу жамандаса, сіз осындайсыз, осындайсыз десе, әрине біз бірінші өзімізді жаңағы сүттен ақ судан таза тырыса боламыз. Олар да айтады, мен балаларым көп үйде, соларға қарадым, немесе ауырған күйеуім болды, соған қарадым, немесе енем болды, ата-енем болды дейді. Әр адам өзінің денсаулығы үшін өз жауапты. Сондықтан оған ешқандай медициналық қызмет түрлерінің де, немесе үкіметтің де, әкімшілікті кінәлаудың қажеті жоқ. Әр адам өзінің денсаулығы үшін. Денсаулығына уақыт таба білу, бұл жаңағы біздің кодексімізде жазылған денсаулық сақтау кодексінде скринингтік жаңағы тексерулерге ол еңбек ақысы сақталынатын еңбек күндері беріледі. Сол скринингке арналған. Егер мен маммография скринингтік тексерулерден өтуге бардым десе, жұмыс берушісі оны сол күні табелге белгілемеуге құқысы жоқ. Міндетті түрде оны төленетін еңбек күндеріне жібереді. Міндетті. Ол заңда жазылған. Скринингке шақырса, яғни жұмысқа? Скринингке шақырса, ол жаңағы әйел адам өзінің жұмыс берушісін тек қана айтады. Осы күнге осындай уақытта ескертеді, осындай күнге жазылдым. Ол егер де маманды жаңағы өзінің жұмыс берушісі рұқсат бермесе, ақысын, еңбек ақысын төлемей қойса, ол адам сотқа жүгінуге толық құқылы.
Өйткені ол заңды түрде біздің мемлекетіміз тарапынан барлық жағдай жасалған скринингке баратын адамдарға сол тексеруден өтетін күндеріне арналған босатуға міндетті. Ол бір күн болсын, екі күн болсын. Үш күн болсын. Ол мен скринингке кеттім деп қыдырып кету міндет емес. Ол сол күні тексеруден өту керек. Өйткені егер ол сотқа беретін жағдайда да сот бізден ақпарат алады. Расында келді ме, келмеді ме? Өтпеді ме, қалай болды деген жағдайда. Сондықтан әлеуетті орган болғандықтан сот ұйымдарына біз жиі-жиі осындай хабарламыз. Соңғы уақытта жиілеп кетті, осы әйел адамдар өтірік скринингке кеттім деп жылына 5-6 рет кетіп қалатын. Сондықтан кейбір ИП, жаңағы жекеменшік нелері сұрап жатады. Дошла ли она до вас или не дошла деп. Сондықтан ол жағдайды да нету керек. Скринингтік бағдарламаларға ол қатысудың маңызы өте жоғары. Сондықтан одан аурудың, оның мақсаты не скринингтің? Скринингтік аурулардың тексерудің мақсаты, пока ауырсыну сезімдері үлкейіп кетпей тұрған кезде, ерте кезде анықтау ісікті. Өйткені ерте кездерінде ісік жасушалары ешқандай белгі бермейді. Адам өзін жақсы сезіну мүмкін. 3-4 сатысында адам өзін жақсы сезіну мүмкін. Ешқандай белгісі болмауы да мүмкін. Сондықтан осы жағдайда өте жақсы айтатын ақпарат, ол әйел адам аяғы ауыр болғанында жаңағы беременность дейді. Жүктілікті жоспарлау керек. Аяқ астынан жүкті болып қалу деген болмайды. Жүктілікті жоспарлау деген ол қалай? Алдын ала осындай кезде мен аяғым ауыр болу керек деген сөз емес. Жүктілікті жоспарлау деген әйел адамда, ер адамда өзінің денсаулықтарын тексеру, бір рет тексерістен өткізу. Әйел адамдарда жүктілік кезінде фиброаденомалар анықталып жатады, немесе қатерлі ісіктер анықталып жатады жүктілік кезінде. Ол әйел адамның өзінің кінәсі, өйткені ол жүктілікке ешқандай дайындықсыз келді. Ойлайды, балалы бола салу ол үлкен жауапкершілік. Ол міндетті түрде бала аман есен өмірге келу үшін анасының денсаулығы өте жақсы болу керек. Дұрыс. Қонтхан мырза, бізде қала тұрғынан мынадай сұрақ келіп тұр. Сәлеметсіз бе, баланы суатқаннан кейін омырауды қалай күту керек? Сол омыраудан айырамыз? Әрине, өте орынды сұрақ. Баланы негізінде бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымдары баланы емізудің уақыты 2 жыл дейді. Ол барлық ғылыми зерттеулер нәтижесінде кейде 2 жыл бойына егер сүт келетін болса, оны тоқтатпау керек. Кейбір аналарымызда болады. Кейде 5 жасқа дейін деп естіп жатамыз. 5 жасқа дейін де сүт кетпейтін аналарымыз болады. Ол да бір құдайдың берген нығметі деп есептеу керек. Оны сүттендіру керек. Өйткені анадың сүті арқылы балаға барлық элементтер барады. Одан кейін енді суық тигізбеу, масситтер көп болып жатады ғой дәл осы бір кезеңде. Күтіну өте маңызды. Ол егер толық сүт тексеріліп қайтқаннан кейін міндетті түрде мамалық дәрігеріне қаралуына болады. Егер өзі тексеріліп самообследование дейді жасау керек. Егер түйіндер ешқандай болмаса, онда дәрігерге барудың қажеті жоқ. Суық тигізбеу, дұрыс тамақтану, жаңағы комплекс витаминов дейді. Өйткені әйел адам босанғаннан кейін өз өзін қалпына келтіру керек. Жүктілікке дұрыс дайындалу дегеніміз осы. Барлығы да бір-бірімен тығыз байланысты ғой. Өзінің омырауда баласы бар, екінші баласын аяғы ауыр болып жүретін әйел адамдар болады. Әрине, бала болса, бала таппа деп айтпайды ешкім. Балалы болған өте үлкен нығмет, ол өте үлкен сыйлық. Балалы болған деген өте жақсы. Сондықтан оған тек қана дұрыс дайындала білу керек. Әйел адам босанғаннан кейін минимум 1 жыл дайындалу керек. Өзінің ағзасын ретке келтіру керек. Урген кальций дейді, жаңағы тісі түскіш болады. Тістерін дұрыстау керек, шаштарын күтімін дұрыстау керек, өзінің ағзасын дұрыстау керек. Егер гастриті болса, сол гастритін емдеу керек. Немесе анемиясы болса, қан деңгейін көтеру керек, витаминдер ішу керек. Дәрігерлердің айтқан бүкіл нұсқаулықтарын жасап, ана өзінің қалыпты аяғы ауыр боларға дейінгі қалыпты деңгейге келу керек. Сүт безін дұрыстап тексеру керек, гинеколог консультациясын алу керек, мазоктарын жасату керек деген сияқты. Яғни барлығы уақытында, орнында, мұқият, жаңағы денсаулығымызды күту керек. Қонтхан мырза, енді уақытыңызды бөліп, хабарымызға келгеніңіз үшін сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Науқастарымыз аз болсын, бұл ауру болмасын деп тілейміз. Енді дәрігер кеңесі қысқаша бір
көрермендерімізге деген кеңесіңіз? Біздің орталықтағы барлық мамандардың ең арманы барлығымыз бір күнде бір жұмыссыз қалсақ деген. Өйткені қателесіктен ауыратын адамдар болмаса екен деп тілейміз. Әрине қателесіктері ауыратын адамдардың арасында жүргендіктен күнде күнделікті әр науқас біз үшін бір үлкен трагедия, үлкен бір жаңағы случай дейді орысша айтқанда. Сондықтан ол ғұмыр, ол өмір, бұл әйел адамдардың денсаулығы, аналарымыздың, апаларымыздың денсаулығы, қарындастарымыздың денсаулығы. Сондықтан әр адамның өзінің денсаулығын өзі күтіну керек. Оған үкіметті кінәлаудың жаңа жоғарыда айтып өттім. Басқа біреудің жолдасын кінәлау, ата-енесін кінәлау, балаларын кінәлаудың қажеті жоқ. Жылына 365 күнде бір жұма уақыт бөліп, сол тексерулерден өтіп тұру керек. Жақсы, көп рахмет. Өйткені сондықтан ашық есік күндеріне шақырамыз. 15-ші қазан, тағы да қайталап өтем, 22-ші қазан, 2 сенбі күні 9-дан 1-ге дейін. Өзің жергілікті поликлиникаларында бар. 7-ші поликлиника, 3-ші поликлиника, 4-ші поликлиникалар тоже қабылдайды. Оны біздің әлеуметтік желілерде, Instagram, Facebook парақшаларымызда қосымша ақпарат береміз. Жақсы, көп рахмет сізге. Құрметті көрермен, эфирлік уақытымыз аяқталды. Амандықта жүздескенше.